Мешет сәжде орны, маңдай жерге тиетін жер деген ұғымды білдіреді. Ол сәжде түбірінен шығатын термин сөз. Мешет тұрғызуға қатысты және оны көтеруге қатысты көптеген шариғи мәтіндер бізге жеткен. Тіпті бұл дүниеде мешет соққан адамға ұжмақтың төрінен үй тұрғызылатыны да хадис шәріптерде көптеп айтылады. Сауаптан үміті бар жандардың демеушілігімен тұрғызылған осындай құлшылық үйлерінің бірі Әли Мұхаммед мешіті. Мешіт мекені. Әли Мұхаммед мешіті Алматы қаласының Жетісу ауданында орналасқан. Жалпы алғанда бұл ауданда 6 мешіт бар. Солардың бірі және бірегейі осы Әли Мұхаммед мешіті. Мешітті іздеп келетін адамға оны табу қиынға соқпайды. Жансүгіров көшесінің бойымен солтүстікке қарай бағыт алсаңыз, сіз іздеген мешіт сол жақ қапталыңыздан мен мұндалап көрініп тұрады. Мешітіміз өте қолайлы жерде орналасқан. Неге десеңіз, ондай Алматы қаласында ондай мешіттер азынаулақ қана. Неге? Өйткені үш көше бізді қоршап тұр. Солтүстік жақ Омаров көшесі бар. Шығыс жағында Жансүгіров көшесі, Белинский немесе. Одан кейін оңтүстік жағында Жұмабаев көшесі, яғни бұрынғы Тесленко көшесі. Міне осы үш көшеден де арнайы кіретін қақпаларымыз бар. Арнайы жол бөлінген. Сондықтан біздің мешітімізге келуші жамағаттарға өте қолайлы орын. Қаласаңыз үш көшемізден де қақпаларымыз ашық тұр әркез. Мешіт имамы. Әли Мұхаммед мешітінде басшылық ететін имам Қанат Әлі Такиров. Көргенімен білгені көп дін маманы. Бұдан бұрында ол Алматыдағы басқа мешіттерде қызмет атқарып келген. Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениеті университетінде білім алған. Имам деген сөз негізі жалпы арабтың әмәмә деген сөзін енген, яғни алдыңғы сапта жүру, яғни өзінің артынан жамағатты ерте білетін адам. Сондықтан да имамның мойнындағы жүк өте ауыр. Омар радиаллаху анху айтады, өзі мұсылмандарға әмірші болып тұрған кезінде, сіз бен біздің айырмашылығымыз, менің мойнымда үлкен жүк бар дейді. Яғни дінді насихаттау жолы. Оны жамағатты, мұсылман жамағатын, мұсылман үмбетін тура жолға даналықпен насихаттау, ол оңай шаруа емес. Имам мешіттің отымен кіріп күлімен ғана шықпайды. Ол жалпы мешіттің толық гүлденуіне, мешіттің көркеюіне жауап беретін адам. Кем-кетігін жамауда да осы имам жүгіретін. Оның оты бар, жылуы бар, суы бар, оның барлығын, ақшасының төлеуін, қамтамасыз етілуін баяғы уайымдайтын имам. Бірақ имам жалғыз өзі ешқайда үлгере алуы мүмкін емес. Өйткені жалғыз өзінің қолынан көп нәрсе келе бермейді. Қолы қысқа болуы мүмкін. Міне осы жақтарда біз осы мешітіміздің көркі болған жамағаттарымызға көп сенім артамыз. Қанат Әлі бауырымыздың Әли Мұхаммед мешітіне бас имам болып келгеніне 2 жылға таяпты. Тағайындалғанына аз уақыт болса да, Алланың үйін кеңейту ісінде атқарған жұмыстары орасан. Осы соңғы жарты жылдың өзінде мешіт ауласына 70 шырша отырғызып, 1550 шаршы метр көлемінде асфальт төсенішін жаңартуға мұрындық болған. Жалпы көлем аумағы 1 гектар шамасында. 1 гектар шамасында. Және де бұл байқасаңыздар, мешітіміздің ауласы өте кең орналасқан. Сонша байқасаңыздар, жеміс ағаштары орнатылған, отырғызылған. Сол сияқты арнайы жаздың күні демалатын, салқын жерде отырып тынығатын фонтандарымыз бар. Енді Қазақстанда ондай мешіттер өте аз шығар. Өйткені біздің мешітімізде ең алғаш өзіне тиесілі футбол алаңы ашылды. Көптеген жамағаттарымыздың осы Жетісу ауданында орналасқан басын қосып арнайы достық турнир ұйымдастырдық. Сол жерде ашылу салтанатын арнайы Хазіретті мүфтиіміздің арнайы тіккен кубогы жүлдеге қойылды. Ол жүлдені әрине біз Әли Мұхаммед мешітінің жамағаты ұтып алдық сол кезде. Бұл да болса бір жамағаттарымыздың ауызбіршілігін арттыратын бірден бір жақсы орын. Мешіт тарихы. Қазіргі Әли Мұхаммед мешіті орналасқан бұл аумақ өткен ғасырда Сұлтан Қорған елді мекені деп аталған. Қылышынан қан тамып тұрған кеңес үкіметі бұл араға құлшылық үйін тұрғызуға рұқсат бермеген. Елді мекен тұрғындары намаздарын жасырынып оқып, оразаны да білдірмей тұтқан. Біз сол уақытта көп қиыншылықтарды көрдік. Дінге қарсы партия адамдар, коммунистер, үкіметтің бәрі қарсылық етті. Центральды Алматы бойынша
уақыт бірақ мешіт барады. Сол жаққа намазға баратын едік. Барсақ та сол жақта милициядар біздің ұстап, жастар не келесіндер, не бар мұнда. Үкіметтің ана грузовой машинада да істегенде барсақ, ұстап бізді отделениеге апарып, солай қинаған күндер болған. Көптен күткен тәуелсіздік таңы да атты. Өз салтымыз бен дәстүрімізге, тіліміз бен дінімізге қол жеткіздік. Имандылық бағытына даңғыл жол ашылды. Кезек күттірмей атқарылуға тиісті жұмыстардың бірі арманда жүрген Алла үйін тұрғызу болатын. Осы қағазын алды 92 декабр айында. Сон 93 жылы осы біз мисаламыз деп осы жерін біз бұрын мусордан боп қалған жер болған осы жерін біз мешіттің 2 гектар жер осы біз осы мешітімізді бастадық. Бұның атын Али Мұхаммед деп мешітін қойдық. Бұрын біз ана кіші мешітін салдық 93 жылы бастаған. Сол 96 жылы осы мешітін барын бітірдіқ. Ештеңе оңай бола қойған жоқ. Жер берілген соң негізгі құрылыс бірден басталмады. Ең әуелі ауланың шетінен кішігірім намазхана тұрғызылып, ауылдың діндар тұрғындары сол жерде құлшылықтарын өтеп жүрді. Мына азыр ана мешіт балалар оқыған жер ғой. Сол жерге құрылып мешіт жасадық. Мешіт жасағанымызда астына кірпіштерін қойып тұрып, полға бірнелерін ағаштарын салып жүріп, бұған көмектескен кісілер бар. Қалғанын өзіміз жасап, сол жерде намаз оқып жүрдіқ. Пірмен мәзіржім кейін осы жерде мешіт қалдықтарын жинап жүріп, әр үйлерден тамақ жасап алып келіп, сонда жүріп, бұл адам өзі әбеткеде бармасаң отырады сөйеді. Әбеке ішін ұлалдыңыз. Пірмәрдің әбет тамақ шығансы бармаймын, мен мұнан тез пісірейін, мұнан мешіт құрайын, деп біздің бәріміз жинап мешіт бітті. Мешіт сәулеті 800 шаршы метр етіп тұрғызылған Әли Мұхаммед мешіті екі қабаттан тұрады. Екінші қабаты әйел адамдардың намаз оқуына арналған. Негізгі қабаттың өзінде бір мезетте 400 адам қошылық жасай алады. Аулада су бұрқақтары, шыршалар және бастырмалар бар. Пайғамбарымыз Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Абу Дауыттан жеткен хадисте былай дейді. Сіздер құрандарыңызды әсемдейсіздер, бірақ іштеріңіз бос дейді. Екіншісі, сіздер мешіттеріңізді әсемдейсіздер, бірақ іштері жамағатқа толы емес. Аштың жамағаттары жоқ дейді. Міне осы құрдымның ең басы дейді пайғамбарымыз. Бұл жерде нені айтып тұр пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам? Яғни мешітті қанша көркемдеңіз, мешітті қанша әсемдеңіз, иә? Бірақ оның іші жамағатқа толмайтын болса, онда одан ешқандай пайда жоқ деген сөз. Сондықтан да мешіттің көркі ол оның бір евроремонтында, дизайнында емес, архитектурасында емес, бәлки оның ішіндегі ауызбіршілігі жаратқан жамағатында. Мешіттің іші толы жамағат болса, міне осы мешіттің көркі болып табылады. Аулаға 3 жақтан келуге болады және осы мақсатта жасалған 3 қақпасы бар. Олардың негізгісі күмбезді қақпа. Қақпалардың қайсынан кірсеңіз де мешіттің кең ауласына тап боласыз. Әли Мұхаммед мешіті мұнарасыз құрылыс түрлеріне жатады. Азан үнін тарататын дыбыс ұлғайтқыштары мешіттің 4 бұрышына орналасқан. Мешітіміз жақсы, таза, техника бар, қарауылымыз бар, кілем деген салықлық міне, Құдай шүкір. Имамдарымыз да жақсы, оқыған, білімді имамдарымыз бар. Қазір 3 имам, 2 найым имамымыз бар. Бір бас имамымыз бар. Құдайға шүкір, қазір қай жақтан десе қол жетіп тұр. Жастар көмектесіп тұр, бизнесмендер көмектесіп тұр. Мешіт қызметі. Әли Мұхаммед мешіті ел игілігі үшін ашылған құлшылық ұйы. Мұнда жұма және 5 уақыт намаз өтеумен қоса жаназа шығару, ас беру, нәресте туылса азан шақырып ат қою және басқа да діни рәсімдер орындалады. Біз Ерлан және Жанар есімді жас жұбайлардың салтанатты неке қию рәсіміне куә болдық. Бірінші Жанардан бастаймыз. Жанар, сіздің әкеңіздің келісімін алдық. Енді сізге сұрақ. Өзіңіздің қалауыңызбен, яғни ешкімнің зорлық-зомбылығынсыз, Алланың разылығы үшін осы Алланың қасиетті үйінде осы Ерлан бауырымызға тұрмысқа шығуға разылығыңызды бердіңіз ба? Естідік па? Куәлік етесіздер ма? Жақсы. Ерлан, осы Саидул Айям қасиетті жұма күні Алланың қасиетті үйінде аманатқа қиянат қылмаймын деп, болашақта балаларымның анасы ретінде осы жанарды сыйлап өтемін, өзім кигенді кигізіп ішкенді ішкіземін дей отыра осы жанар қарындасымызды
әйелдікке жұбайлыққа алуға разылығыңызды бердіңіз ба? Естідік ба? Куәлік етеміз ба? Мінекі осымен некенің барлық шарттары толығымен орындалып бітті. Мешітте сауат ашу орны жұмыс істейді. Арнайы жабдықталған шағын медресе аптаның ешбір күні бос емес. Ілім үйренем деушілердің басым бөлігі жас жеткіншектер екен. Бұяқта негізі ешқашан бұл медресте тәлім тоқтап қалған жоқ. Құран сауады ашып пастен үшіндей білім әліп етір. Бұрын бұл мешітінің, бұны медресініміздің орны аз болған. Кішкентай медрес болған, кейін жамағат балалар көпейген соң тағы да қосып жамағатлар медресіне көпейттік. Қазір міне күнде Құран сауады әзандың 9-10-ға дейін, кеште әшірдің құтамға дейін Құран сауады ашып медрес болды. Күніге. Оның басқа уақытларда әптеде екі күн фиқҳи мәселелердің ұстаздар дәріс береді, басқа ұстаздар да келеді. Мешіт жамағата. Бес уақыт намаздың өзіне Әли Мұхаммед мешіне 50-60 адам жиналады. Ал жұма намазына келуші жамағаттың қарасы тіпті мол. Кей жағдайда ғимаратқа симаған тұрғындар мешіттің ауласына дейін шығып кетеді екен. Біз мына мешітімізде отырғанымызға осы 20 жылдан асып барады намаз оқып. Біз көп ұлтты адамбыз мұнда. Көп ұлтты барлығымыз бірлесіп, бір атадан бір анадан неғып әйтеуір намазымызды оқып, жұма намазын, бес уақыт намазын осында өткізіп жатырмыз, Құдайға шүкір. Соның барлығына менімше біздің ойымызша, біздің имамдарымыздың өте грамотный сабақты беру, адамға түсіндіруі, мына қанат ажым болса өзі өте кішімейілді адам, жігіт. Үлкен-үлкенше сыйлап, кішіні-кішінше сыйлап, әйтеуір жақсы халыққа түсіндіреді. Әр қандай жұма намазда, әр қандай неде болсын, мінекі біздің мұнда медреседе балаларымыз оқып жатқан. Солардың барлық қаншама хатм-ы Құраннан өтіп жатқан. Көретін болсақ, мына біздің неде құрбан айт, ораза айтында осында 2000-ға адам жиналып кетеді. Отыратын жер таппаймыз. Маңыздысы әр бейсенбі сайын қазақша және орысша дәрістер жүргізіледі. Сол жаңа көп ұлтты өкілдеріміз де діннен ада қалып қалмасын, діннен қалып қоймасын, діни сабақтарды алсын деген мақсатта арнайы ұстаздар шақырдық. Әли Мұхаммед мешіті еліміздегі тыныштық пен келісім, бауырластық пен төзімділіктің жарқын үлгісін көрсетіп отырған қасиетті шаңырақ. Халықтардың татулығына дәнекер болған Алла үйі бұдан кейін де ел игілігі үшін қызмет ететініне сенеміз. Мешіттерімізді гүлдендіруге себепкер болған имамдар мен өзге де қызметкерлерге айтар алғысымыз мол. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделерінен етсін деп тілейміз.